Балалардың жазғы демалысын тиімді өткізуін қай атана болса да ойлайды. Жазғы тынығу лагерлері көп, таңдау талғамға байланысты. Біздің тілшілеріміз Алматы маңындағы бірнешеуінде болып қайтты. Шуақты күн, шағыл құм, жағала балалардың жазғы демалысын өткізуге таптырмайтын орындар. Маусымдық демалыс балалардың денсаулығын шынықтырып қана қоймай, олардың жан-жақты дамуына әсер ететіні сөзсіз. Алматы облысы Қарасай ауданындағы өрнек лагерінде қалаған өнерге үйренуге барлық жағдай бар. Әбілхан Қастеев атындағы бейнелеу өнері және техникалық дизайн мектебіне қарасты демалыс кешені өнер патшалығы іспетті. Саз балшықтан құмыра жасау, темір ойып сурет салу, мүсін жасау шеберханалары жыл бойы жұмыс істейді. Шығармашылықпен бірге спортты да ұмытпаған лагердегі демалыстың нәтижесін балалардың жүзінен байқауға болады. Темірден өрнек оюды және де Балшықтан неше түрлі құмыра кеселерді жасап үйрендім. Арбат деген ойын болады, соңға барасын сатасын. Балдар қызға соған барата алады солардан 5-6 тегенге. Сосын ойын біткен соң санат кім ең көп ақша алды соған бөлек приз береді. Таулы аймақта түрлі экстремалды жаттығуларға баулитын түрген лагерінде өз қызықтары бар. Балалар тау өзендерін кесіп өту, сапарласын сақтандыру, алғашқы көмек көрсетуге үйренеді. Жасөспірім балалардың оңтайлы тынығуына баса көңіл бөлетін сауықтыру кешенінің бірі Қапшағай маңындағы романтик лагері жазғы демалыстың екінші маусымын көлде яхтада серуендеумен бастады. Маған бұл лагерде бәрі ұнайды. Бұл жақта өте ойнайсың, суға түсесің, және тамақтары өте дәмді болады. Мен бұл жерде көп дос өзіме табып алдым. Биыл Алматы әкімшілігі балалардың демалысына 190 миллион теңге бөлген. Бұл қаржыға әлеуметтік жағынан аз қамтылған 3674 оқушы тегін демалады. Сондай-ақ балалар мектеп жанындағы лагерлерде аула клубтарында уақыттарын қызықты өткізе алады. 750-ге жуық оқушыны Алматы қаласының әсем жерлерімен таныстырып, бір күнде экскурсия жасады. Сонымен қатар 1000-ға жуық оқушы Астана қаласының өмір тіршілігімен танысып қайтады. Өрнек лагерінде демалудың 10 күні 48 мың теңге, романтик 5 күн үшін 30 мың, ал түргендегі экстремалды лагерде демалуға 6 күнге 58 мың теңге кетеді. Гүлжан Көленқызы, Мәди Мәмбетбаев, Айдар Абдешев, хабар Алматы.